Bizimkisi. Ay, Nur Davlettin, enimiz Bitti var. Nur Davlettin, enimiz var ya. bizim. Karlik. Bermiz, Karlik. tanıyız. Nur Davlettin, bağırımız var. Сол, короче, орысша вообще сөйлей алмайды да. Бір күні оған енді ақша керек қой енді. Запискіге орыс қыз келетін болады. Сосын маған айтады, братан, сен орысша жақсы сөйлейсің ғой, менің қасымда отыршы дейді ғой, короче. Сөйтіп отырған жерде отырып бір кезде бүйтеді, Оля аты, Оля. Здравствуйте, деді да, Нұрдәулет. Дейді. Ештеңе деген. Ештеңе деген. Здравствуйте, деді да. Деді. Уже мен қысылып қалатын деп тұрды да. Деді, короче. Жақында деген ғой. Деді да маған қарап, братан, жақында деп жаңағы дейді. Мен де әдейі істеп отырмын ғой. Не дейсің деймін ғой, короче. Братан, жақында деп айтшы дейді да. Айтамын, айтсайшы өзің, құрсын, қасында тұрған адам емес пе, телефон шұқылап отырмын. Братан, мен сені не үшін шақырдым? Әлі бүйтіп тұр ма? Бүйтіп тұрды, бір кезде тұрды. Айналайын, Оляжан дейді. Айналайын ба? Айналайын, Оляжан. Чүт-чүт деді да бүйтіп, чүт-чүт деді да бүйтіп, алға жылжытты ғой. Сосын бір кезде тұрды да бүйтіп. Ал, я, можно один раз отрепетирую, бірдеңе включите, пожалуйста, дейді. Деді да қосты да бүйтіп отыр, бүйтіп маған қарайды, ана жыны келіп отыр да маған, бірақ мені кіші ғой енді, бірақ мен әдейі істеп отырғанын көріп тұр, шығарып жібере алмайды, мен уже отырып алдым келіп. Бір кезде тұрды да бүйтіп, ана ойланып отыр, кәне не деп, Оляға қарайды, маған қарайды, бір кезде отырды да, ән бітті ғой. Запишем? Деді ғой. Запишем ғой енді, запишем деп. Бір кезде опа деді да, сосын бір кезде жазып отырып мен әдейі бүйтіп күлкімді жаққа ұстадым. Бір кезде Оля тұрды да, извините, а где здесь уборная дейді ғой, короче. Бір кезде уже болды, братан, айтып жүрсіңдер ғой, көрсетіп жүрсің, дәретхананы көрсетіп жүрсің, дәретхана сұрап тұр ғой сенің дедім. Братан, енді айтсайшы, оңға солға бірдеңе деп вообще орысша қақпайды, енді ойлашы, говядина дегенді говяжина дейді ғой. Как дело дейді, как дело дейді. Бір кезде тұрды да, туалет қайда, братан, деп сосын бір кезде ең патология болды ғой, короче. Анау уже Оля күтіп тұр ғой, енді жауабын беру керек деді да тұрды да, Оляжан, айналайын, жүре ғой деді ғой. Өзі көрсетті. Сонымен бітті. Именно біздің Бағдат деген досымыз бар. Ол да енді қалаға келген кезінде сондай қызық оқиғасы бар. Таксиде кетіп бара жатып, мына жақтан тоқта дегенді айта алмай жатқан ғой. Уже жаңағы керек жерінен өтіп бара жатқан ғой, сөйтіп стоп айқайлаған ба, стоп. Сондай бір не бар, бір тұздық болсын деп айта салды. Ой, бәрекелді.